Түркістан облысы Төле би ауданы Қазақстан жалпы орта мектебі алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімі Бақытжан Әбдібаев. Сабақтың тақырыбы қол гранаталарын лақтыру әдістері. Сабақтың мақсаты оқушыларды жарықшақты қол гранатасын лақтыру тәсілдеріне үйрету. Гранаталармен жұмыс істеген кездегі қауіпсіздік ережелері. Бірінші, үйренуші болат дулыға кию керек. Екінші, гранаттар мен тұтандырғыштарды оқтау алдында тексеру керек. Ақаулықтар байқалса, командирге хабарлау керек. Үшінші, бірнеше гранаттар лақтыру кезінде алдыңғы гранат жарылған соң кемінде 5 секунд өткеннен кейін лақтыру керек. Төртінші, қол гранаталы лақтыру аумағының кемінде 300 метр жерді қоршау керек. Бесінші, гранатты лақтыруға арналған бастапқы орында ақ жалау, атыс шебінде қызыл жалау болуы тиіс. Алтыншы, қорғаныстағы және танкіге қарсы гранаттарды лақтыру офицердің жетекшілігімен бой тасалардан, оқпаналардан жүргізіледі. Жетінші, егер лақтырылмаған гранат болса, онда оны командирдің тікелей бақылауымен және тек пәрмені бойынша оқсыздандыруға болады. Сегізінші, жарылмаған гранаттар есебін жүргізіп, олардың орнын қызыл жалаумен белгілеу керек. Тоғызыншы, гранатты лақтырумен айналыспаған жеке құрамды атыс шебінен қауіпсіз жерге немесе бой тасаларға апару керек, 300 метрдей жерге. Оныншы, гранаттар мен тұтандырғыштар беру пунктін бастапқы орнынан кемінде 25 метр қашықтықта жабдықтау керек. Жарықшақты қол гранаталарын лақтыру алдындағы әрекет. А. Атқыш интеллектті гранат корпусын басу. Ә. Сақтандырғыш мұрындық ұштарын ию. Б. Сақтандырғыш мұрындықты жұлып алу. Гранатты қозғалыста лақтыру. А. Іс-қимылдың Б. Іс-қимылының кезектілігі. Упражнение 52. Бір орында тұрып, граната лақтыру кезінде нысанаға тура қарап, гранатты оң қолда, ал қаруды сол қолда ұстап тұрып, сақтандырғыш мұрындықты жұлып алады. Он аяқты тізеден бүгіп, денені оңға бұрып, қол төменге және артқа доға бойынша гранатпен сермеу жүргізіледі. Лақтыру кезінде дененің салмағын сол аяққа түсіріп, қаруды артқа ұстайды. Тізерлеп граната лақтыруда гранатты оң қолда, қаруды сол қолда ұстап тұрып, сақтандырғыш мұрындықты жұлып алады. Денені артқа бере және оны оңға бұрып, гранатты құлаштап, көтеріңкірей отырып, иықтың үстінен лақтырады да, қимыл соңында дереу сол аяққа еңкейеді. Жатқан қалпында граната лақтыру кезінде қаруды жерге қойып, гранатты оң қолға алады. Сол қолмен сақтандырғыш мұрындықты жұлып алады да, қолдармен жерді тіреп, одан күш алып қозғалады. Оң аяқты біраз артқа беріп, сол аяқпен тізерлеп тұрады да гранатты құлаштап лақтырады. Оң аяқты түзете нысанаға қарай кеудені бұра алға беріп, гранатты лақтырады. Қаруды алып, атысқа оңтайланады. Гранатты ордан немесе оқпанадан лақтыру үшін қаруды топыраққа, қалқаға қойып, гранатты оң қолға алып, сақтандырғыш мұрындықты жұлып алады. Оң аяқты мүмкін болғанша артқа қояды. Белмен еңкейіп, екі аяқты сәл бүгіп, гранат ұстаған қолды шегіне дейін кері қояды. Сол қолға сүйеніп, еңсені күрт жазып, гранатты нысанаға лақтырады да, ізінше орға, оқпанаға жасырынады. Тапсырма. Жарықшақты қол гранаталарының қызметін дәптерлеріңе жазыңдар. Гранаттың ұрыстық сипатын дәптерлеріңе жазыңдар. Жарықшақты қол гранаталары неге арналған? Гранатаны лақтыру кезіндегі оның бөліктері мен механизмдерінің жұмысы жайлы айтып беріңдер.